Облыстық қан орталығы штаттық режимде жұмыс істеуде. Мамандар елімізде жарияланған төтенше жағдайға қарамастан донорларды күн сайын қабылдап жатыр. Тек демалыс күндері ғана 50-ден астам адам келіп қан тапсырған. Орталықтың жұмысы жайлы толығырақ келесі бейнематериалда баяндалады. Максим Остапенконы облыстық қан орталығының қызметкерлері жақсы біледі. Өткені Петропавлдықтың донор болғанына 10 жылға жуық уақыт болыпты. Мамандардан шақырту түссе міндетті түрде келемін дейді ол. По возможности я всегда прихожу и сдаю кровь. Мүмкіндік болса, міндетті түрде келіп қан тапсырам. Оның мен үшін еш қиындығы жоқ. Керісінше, адам өмірін құтқаруға көмектесем. Әрі қан тапсыру бұл денсаулыққа пайдалы деп білем. Мұнда келгендер ең алдымен тиісті тексеруден өтеді. Дәрігерлер рұқсат берген соң ғана қан тапсыруға болады. Жалпы мамандар солтүстік қазақстандық донорлар өте белсенді дейді. Тіпті осы демалыс күндерде келіп қан тапсырғандар бар. 7 числа мы выходили. Қаңтардың 7-сі мен 8-і күндері біз жұмыс істедік. Демалыс күндері 50-ден астам адам келіп қан тапсырды. Олардың ішінде тұрақты донорлардан бөлек алғаш келгендер де болды. Жалпы орталық мамандарының айтуынша, мекеме штаттық режимде жұмыс істеуде. Қазір мұндағы қан қоры да жеткілікті көрінеді. Десе де емдеу мекемелерін қамтамасыз етіп отырғандықтан қан үнемі қажет. Мағжан Ахмадина, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.